Достар, көбіңіз осындай сұрақ қоясыздар. Clash of Clans-тың взломын тауып беріңіздер. GTA қайдан скачать етеді? Ананы қайдан алады? Енді қараңыздар, мен сіздерге взлом, ешқандай взлом болмайды каналда. Болмайды, достар. YouTube оны қарайды. Я бар YouTube-та ондай видеолар қайдан скачать етеді деген. Олар монетизация жасамаған ғой өз каналдарына. Rockstar Games компаниясы ол шығады, ертең барабыр, ол 1 жыл шықпайды, ол 2 жыл шықпас, ол 3 жыл, 4 жыл шықпас. Бірінші Россиядан бастайды каналдарын, бәрін сатыр-сатыр-сатыр-сатыр, бәрілігін черный списке тығады, яғни канал жауып тастайды, бан береді. Қалайсыздар ма, қазір біліп жүремін каналы 6 айға кетіп қалған? Кім қалайды? Біліп жүремін каналы жабылса, өздеріңізге қиын болады, қаншама видеолар кетіп қалады, қаншама жалпы еңбек кетіп қалады. Менің сіздерге қиын болады, мысалы бір іздеп жүрген видеоңыз кетіп қалады. Канал тіпті жабылса білмейміз, шын айтсам. Қазақстанда бір ең жалғыз канал десек болады ғой, енді үйрететін. Мақтанғаным емес, шынында былай іздесем жоқ ондай. Иә. Сонда біздің осы жерде айтып отырғанымыз, осы жерде взломға ешқандай болмайды. Бұл мен мысалы бәрін білемін, GTA қайдан скачать етеді, ананы қайдан скачать етеді, зломдарға білемін оның барын. Оған арнайы сайттар бар, Trashbox дей ма, сондайларда бар, бірақ оның барлығын мен бөлек видео шығарсам, Rockstar Games компаниясы маған шығу мүмкін. Маған тіке шықпайды, ол YouTube-қа пожалуйста етеді. Осындай видео біздің ойынымызды тегін таратып жатыр. Құқымызды бұзып жатыр дейді, болды. Ертең-ақ бан аласың, ойындар көп не тегін, бірақ платный ойындар олар сондай бір тартымды десем болады. Сондай заң бар, YouTube-тың заңы өте қатты. Ертең-ақ канал өзінің репутациясын жоғалтады. Мысалы ол былай ғой, сіздер команда құрдыңыздар, бір ойын аштыңыздар. Need for Speed, мысалы Need for Speed ойынын құрдыңыздар, соған ұқсас. Қанша еңбек кетті? Сіз оны ақырыңыз, енді қанша еңбек түгіл. Сіздің қанша ақшаңыз кетті, бана программистерге төлейсіз, офиске де төлеу мүмкінсіз, компьютердің несіне төлеу мүмкінсіз, программаны сатып алу керек, ойын құратын программалар да ақылы болады. Солардың барлығына көлемді ақша кетеді. Сосын ертең мен соны тегін таратып отырамын. Ол кімге керек? Сол сияқты ғой. Сонда айтып отырған достар, енді білесіздер, неге взлом жоқ. Екінші түрі бар, ойындардың взлом түрі, онлайнға взлом дейді. Онлайн ойындарға ұзатын ссылка беріңіздерші дейді. Ол өтірік достар. Онлайн ойынға взлом жоқ ол. Взлом болса, бірдеме тапсаңыздар, сіздерге сол разработчиктер ақша береді. Рахмет сіздерге деп естіп отқан болсыздар жаңалықта. Ешқандай онлайн ойындарға взлом жоқ болады. Бір қосымша бірдемелер сатып алуға. Әр ойынның жанрына байланысты ол. Стратегия болса, қылыш, ойындар сатып алуға болады. Жауынгерлерді, басқа бірдемелерді сатып алуға болады. Ол сол. Шағын взлом демесек, ал бұлай онда взлом демейді, ол жалпы басқаша бір ағылшынша бір атауы бар. Дос балам болды, мен онлайн арқылы ойнады Shadow Fight-ты. Кәдімгі взлом таба алмай жүрді, ол тіпті ақшасын қиюға дайын болды, құрсы керек емес дедім. Достар, сау болыңыздар. Осы видеоға барынша лайк басып қойыңыздар.